Hey, ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Нұрасыл. Баршаңызға сәлем. Бүгін біздер зомби аулауды жалғастырамыз. Я көп болды видео шықпағанына, сондықтан осы видеоны шығарайын деп тұрмын. Сіздер болсаңыздар жақсылап, ыңғайлап отырып алдыңыздар және каналға тіркеліп, лайк басып және комментке жазыңыздар. Бұл видео не істейді? Бұл видеода біз жаңа жерді аштық, достар. Я жаңа жерді ашқан болатынбыз. Міне мына жақта қарлы жер, міне. Осы енді қарлы жерді көрсетеміз қазір, достар. Енді қарлы жер енді қатты не емес, бірақ ой, қатты қиын емес. Йо, өстіп кетіп қалатын жері бар тағы. Ана жаңағы жер секілді. Оппа, ұсталып қойды. Бұл жақта, достар, жапалақ бар және де қасқыр бар. Қасқыр бар. Қасқыр саған қарай жүгіреді да, сені талдыртып кетіп, саған талдыртып кетіп, достар, саған қарай сенен қашып кетеді. Сондай бар қасқыр енді, бірақ ол да апасын емес, бірақ былай кеп атқан кезде бүйтіп өлтірмесе, ол саған келіп соғып кетеді. Солай сіздер зомби аулау жүрсеңіздер, зомби шығарып қойсаңыздар, басыңыз айналып тұрады, тоқтап қалады. Мен қазір қандай жаңа зомбилер шыққанын көрсететін боламын. Көп жаңа зомби шықты. 2 жаңа зомби шыққан. 2 емес, 1 шығар. 1 деп ойлап тұрмын енді. Тез-тез қазір мыналарды алып тастайық, сосын көрсетемін. О, бізде 35, достар, я 60-қа әлі жартылай бар. Мә. Болды, ұттық. Тағы мына үшінші не бар? Дрон. Осылардың аты дрон екен, достар. Ей, қойсаңдаршы. Мына жақта болт тағып кетейік, қазір алынбай қалса. Бірақ бұндай болт бізде толып жатыр. Керек жоқ, негізі аса қатты. Әдемі ұсталды. Мен, достар, көп сөйлемей атсам, сөйлеп тұрам арасында, бірақ көп сөйлемей атырмын. Қазір жаңадан қандай зомбилар қосылғанын көрсетіп жіберейін. Мына зомбиларды білетін шығарсыздар. Мынау мороженый босс, тағы мына андай динамит, сондай ататын, короче, пақылдақ ататын. И сосын барып мынандай ракетамен ұшып кететін. И сосын барып мынандай. Және мына зомби шықты. Мына зомби, мына зомбиге ұқсайды, мороженый зомбиге соған ұқсайды. Келесі видео осы 2 босспен болады, достар. Ал қазір біз мыналарды былай 10 мыңға жеткізіп, бір уровень көтереміз видеода. 10 мың теңгеге жеткен соң келемін. Мынандай бізге задание берді, осы 10 мың теңгеге осыны алсын деп. Сонда қазір уақыт көрсетеді енді, қанша қашан жетеміз ба, тез жетеміз ба. Қазір сәлден соң келемін. Достар, мына айналдырып көрейік. Не түседі екен? Ақша түссе нормально болады. О, тағы ақша. Е, қуанып кеткенсің ғой. Енді мынаны, достар, басамыз. Мынаны басамыз. О, тағы новый жаңа зомби шықты. Осыны тағы бір рет ойнаймыз да, достар. Сонымен видеомыз аяқталатын шығар. Әзірше мынандай зомбилер шығып жатыр. Жаңағы жаңа зомби шықпай жатыр. О, ұстадым. Ох ты, жаңа зомбилер шығып жатыр. Бұлар қар атады. Йо! Күшті, күшті. Достар, ондай болса қазір бітіреміз, достар. Мынаны, достар, 15 мыңға сатып алады екен. Прикинь, 15 мың. Достар, онда осымен видеомыз аяқталды. Сіздермен болған мен, Расыл. Және де арнаға тіркеліп лайк басыңыздар, комментке өз ойларыңыз бен пікірлеріңізді білдіре беріңіздер. Және сау болыңыздар.